Өзге де ақпараттар, Павлодарда психоневрологиялық диспансер қызметкерлерін науқастар қатарына қосып жіберген. Ең қызығы медицина мамандары Елордадағы бейімдеу орталығында жүйке жүйелерін емдеткен көрінеді. Бірақ тек құжат жүзінде. Дәрігерлер болса, психдиспансердегі жұмыстың қиын екені рас, бірақ есімізден шатасып емделетіндей жағдайға жеткен жоқпыз дейді. Онымен қоса ел астанасындағы емханаға бармақ түгілі Павлодардан жаз бойы аттап шықпадық дейді. Енді сау адамды науқастар қатарына қосқандарды жазалау үшін құзырлы органдар қарызданған. Ақыл есі кем адамдарды емдейтін Павлодардағы облыстық психоневрологиялық орталықтың қызметкерлері өздерін жүйкесі жұқарғандар қатарынан көріп таңғалып отыр. Онымен қоса кейбірін құжатта Елордадағы емханада емделіп шықты деп көрсетіпті. Медицина мамандары болса Астанаға бармақ түгілі облыс орталығынан шықпадық деп шырпыр. Меня положили в частную клинику, психическую клинику. Мені сыртымнан жекеменшік психикалық емханаға жатқызыпты. Ол емхана туралы естігенде көргенде емеспін. 15 күн емделді деп жазады. Мен болсам жаз бойы жұмыста болдым. Екі қалада бір мезетте болу мүмкін емес жағдай ғой. Орталық мамандарына емдеуден өту туралы хабарлама ұялы телефондарына шілдейінде келіпті. Диспансердегі барлық қызметкерге жүйке жүйесі шаршаған деген диагнозды сырттай қойған. Мейірбикелер мен санитарлар белгісіз емхананың мұндай дерт анықтамасын беруге кім құқық бергенін білмейді ал. Онымен қоса жеке мәліметтерін қалай алғанын түсінбей отыр. Жеке емхананың біздің жеке мәліметтерді еркін алып отырғаны ашуымызға тиді. Құжаттарымызды өз пайдаларына жаратуға мүмкіндіктері болып тұр. 15 күн бәрімізді емдеуден өткізген болса, біздің мұндағы жұмысымызды кім атқарған? Мамандардың шағымынан соң олардың электронды медициналық карталарынан сырттай қойған диагнозды өшіре бастапты. Психоневрологиялық орталық бастығы болса, өзінің осыған қатысы барын және бәрін білетінін айтады. Ең қызығы ол қарама ағындағылар Елордадағы емханадан емделуді өздері сұрады деп отыр. Оңалтудан өтеміз деп өздері келісім беріп көбісі құптады. Көктемде тексеру келіп қызметкерлердің баруына мүмкіндік болмады. Мен еңбек демалысында болғанымда Елордадағы емханадан ұсыныс түскен еді. Мен кәсіподақ жетекшісіне айтып біздің қызметкерлердің тізімін беруді тапсырдым. Қайырымдылық қорына қарайтын емханаға психоневрологиялық диспансердегі 200-ден аса қызметкерінің жеке мәліметтерін берген. Бүгінде олардың 10 шақтысы прокуратура мен антикорға арыз түсіріпті. Қазір арнайы комиссия құрылып, ішкі тексеріс жүріп жатыр. Жаңалық Ақаш, Мейрамбек Симанов, КТК, Павлодар.